ана есікті бұзып кірген үй. Бұзып кірді, иә? Олар туысы болса неге келіп қарамаған соған келіп? Біздің Қазақстанда әділдік жоқ, қаяққа барса ояққа барсын. Дәлелдерді жоқ. Айту не болады? Bir ay bұрын келіп алған деген. Кәні bir ay бұрын келсе, көрсетсін да, bir ay бұрын келгендерін. Дәлелдесін, көршілерін шақырсын. Bir ay бұрын келіп алған деген сөз ұстап алған. Ben de bir сұрақ қойдым. Бұны сатып алуы мүмкін бе деген. Мүмкін деді. Сатып та алуы мүмкін бұлар. Біздің Қазақстанда заң жоқ. Қаяққа барса ояққа барсын. дұрыс па соны Қазақстанда ғой қазір айтыңдар. Мені жылатып отыр. Мен жылаған адам бола ма? Айтыңдар. Мүгедек, аға мүгедек тағы менің. Күйген мүгедек адам. Соны біле тұру осы тірлік істеп отыр. Неше жас баланы жылатып, аңыратып, неше ананы боздатып. Заң болса шешсін дұрыстап, әкесін дәлелдесін. Сол қатынды алып келсінші алдымызға. Bir ay бұрын келген деген қатынды. Әкеле алмайды оны. Құжаттарын көрсетті ме бұл? Құжаттарын көрсетті ме? Құжаттарыңызды көрсетсеңіздерші. Шетке шығыңыз бұл. Кәрі кемпірді бөлмеден жұлқып шығарып, бұлардың ешқандай ақысы жоқ, жұлқып шығарып жатыр. Паника қылып жатыр, кеп алып. Мына жердегі балаға тиісіп, өтірік тиісіп. Балалар қайда? Өртейін деп жатыр, пожарникті шақырып, паниканы қатырып істеп жатыр. Рөлді зор ойнайды біздің Қазақстанның дүниеде. Таныстырыңдаршы өздеріңіз. Сот орындаушы Елтоқ Алмасбек. Елтоқ Алмасбек деген. Білеміз десеңізші. Аға былай шығыңызшы. Шығыңдар тікті. Жоқ, қандай негізде істеп отырсың? Сот шешімін көрсетіңіз. Қалай көрсете болмайды? Қолын ұстама. Қолын мен ұстама қолын. Ол тұрмыз. Шығыңыз. Аға, арыз шығыңыз. Мына жерде жұмысшылар жұмыс істеп отыр. Сот шешіміне қарсы болмаңыз, аға. Жоқ, тұра тұр. Әдейі істеп жатыр. Паниканы Енді жігіттер. Бірден болса милиция шақыр деп шығады. Жоқ, полицияны сіздер шақырмайсыздар ма? Жоқ, сөйтіп отыр, мынаған тиісіп отыр. Жаңа Жоқ, полиция шақырыңыздар. Сіздер полиция шақыруға құқыларыңыз бар. Анандай не шақыру? Пожарник шақыр дейді, өтірік. Жоқ, 102-ге хабарлассаңыздаршы, 102-ге. Сондай бір нәрсені қалап жатыр. 102 деген қайт звондайды емес отыр. 102-ге біз звондап не тұрмыз сөйлейміз. 102-ге хабарласыңыздар. Босат десе, босат. Жоқ, сонда бұл үйді Ресейдің азаматы алып жатыр ма? Қазақстанның азаматы. Орыстар, иә? Ешқандай дәлел жоқ. Дәлелін әкелсеңіздерші. Дәлелін әкелсеңіздерші. Хабарыңыз жерде дәлелдің бәрін. Туысқаны болса. Жоқ, беруге міндетті бұлар. Дәлелін әкеліңіздер, көрсетіңіздер, туысқанды. Бәрін әкеліңіздер, көрсетіңіздер. Қатын шақырып келіңіздер. Ештеңем жоқ. Біз бұл жерге. Жоқ, 102-ге хабарласа беріңіз. 102-ге хабарласа. Міне, соттың шешімі. Иә. Гражданин Республика Казахстан. Бержан, Виктория кім? Жоқ, ол қандай негізді алып отыр? Бабаку, бұл үйдің, мына үйге қараңыз. Бұл жерде біздің түсінігіміз бойынша соттың шешімінде ол обсуждали уже. Мына үйге жоқ, ешқандай туыс болып келмейді деді, дұрыс па? Сот шешім шығарды ғой уже, выселить. Бұл үйге заңсыз кірген. Заң не үшін шығарылады, білесіңдер ма? Не үшін шығарылады? Заң халықтың игілігі үшін шығарылады. Халыққа қарсы заңның бәріне. Ол халық емес па не ол? Ол сонда халық емес па не ол? Жоқ, аға. Қайдайын халық емес. Жоқ. Алып келсеңізші сол адамды. Мен алып келші. Алып келсін. Көреміз, беттесеңіз документ көрсетсін. Туыстық деген қағаз маған көрсетсін. Давай, алып келсіңдер. Аға, сәл тұра шығыңызшы. Алып келіңіздер. Жоқ, ол көтерме маған. Анда сізге сұрағыңызға жауап береміз. Жүріңіз, аға. Аға, өтпеш. Камерадан ұрып жатыр. Аға, милиция шақырыңдар да, камераны ұрып жатыр. Камераны ұрып жатыр. Милиция шақырыңдар, милиция шақырыңдар. Қойсаңыздар жөнелеріңізді. Білесің бе, қанша тұрасың? Иә. Аға, сізге сот шешіміне... Телефон төлейсің. Сот шешіміне қарсы шықпасаңызшы, аға. Шықсаңызшы бұлай. Жұмысшылар сізге кірмей тұр. Я вас, ребят, задат, жұмысшы. Я вас, ребят, задат. Точно. Я вас, ребят, жұмысшы. Қойсаңыздар жөнелеріңізді. Білесің бе, қанша тұрасың? Иә. Аға, телефон төлейсің. сот шешіміне қарсы шықпасаңызшы, аға. Шықсаңызшы бұлай. Жұмысшылар сізге кірмей тұр. Я вас, ребят, задат, жұмысшы. Я вас, ребят, задат. Точно. Журналистік зерттеу агенттігіне журналистіне мінекей өз жұмысынан сынды ғой аппараты. Сынды ғой аппараты. Сынды ғой аппаратын бар ана жігіттің. Қазақтың қамын ойлап келіп тұрған жігіттерді
Kırmızı kızlar. Oy ey. Telefon töredim. Telefon töredim. Telefon sındır telefon töredim. Telefon tırlaydım. Ya telefon bana ne kadar? Bu telefon benim. Benim şimdi aykalaya telefonu var Olur mu olsun? Ben bilgen sürü ne yazıyorsun telefonda bir? Ben bilgen sürü. Sen ya provokatör. Почему provokatör? Öyle mi? Жұмысшылар. Мен жұмысмын. Давай. Жұмысшылар келіңдер бе? Мына жерді көрмесін. Орды деймін. Нелерің бар бұнда? Мен айтамын. жүріңдер жігіттер. Бұл. Ана қолымды қайырып жүрдім. Жоқ, қолыңыз көгерсе бәрін неге? Судмедте экспертизаға тапсырыңыз. Иә, тапсырыңыз. Я тапсырам. Давай, Құдайдан мен кіремін. Bağım kırma diyeyim sana. Bağım kırma. Пошел деп айтшы маған қарай. Ya adam okey. Ha bağım kırma diyeyim. Koysak boldu. 102'ni шақырдыңыздар ма? Келеді. Бәрі фиксировать ету керек. Звондаңыз. Не бөлек звондады. Өз телефонына звондады. Сіз бөлек шақырады. Бар, бізбе. Қарасай. Міне қолы не болды? Бақсын, аты жөнін жазып алыңыз. Жазып ала берсін. Сот шешіміне қарсы шыққан үшін айтымшылық. Жазып ала береміз. Енді қарасайшы кемпір жабыққа ұялмайсыздар ма? 80 жастағы апаны міне. Мен Мен осы апа үшін Аты жөніңіз кім? Өзің аты жөніңді айтсаңшы. Жеңіс Бұзанбаев мен. Иә. Аты жөніңіз? Куәлігіңді көрсет. Аты жөніңіз аға. Куәлігіңді көрсет, сен бағана көрсетпей қойғансың. Аты жөніңіз аға. Сіз сұрадыңыз, мен айттым. Айтыңыз аға, аты жөніңіз кім? Сот шешіміне қарсы шыққан. Ұялмайды. Аты жөніңіз? Сот шешімін қайттан қарауға болады, есіңде болсын. Қарауға болмайды деген сізге ешкім жоқ. Қазір күшінде бар сот шешімді Енді оны орындау керек. бұзуға қазір Астанаға кеткен адамдар. Аты жөніңізді айтыңыз. Сіз жасыңыз нешеде? 80-де. 80-де, иә? Иә. Қазір қайда барасыздар енді? Осы үйден қуып шықсын. Енді анамызды Жылатты. Мен сіз үшін келдім, апа. Естідім де 80 жастағы апаны қуып жатыр дегеннен кейін. Ағайынымда жоқ, туысымда жоқ. баланы сотсын лақтырған екен. Ештеңем жоқ менің. Біздікі мен бір бәлемін дейді әйтеуір. Шақыршы полицияларды. Мынау сот сараптамадан өткізіп, міне камераның бәрін сынап Есікті бұзды өзі. Есікті бұзды. Есіктің ақшасын төлейді, камераның ақшасын төлейді олар. Үй барда не болады? Иә, елу, нешінші үй? 66-шы үй. Елу... Бұл Алматы қаласы, қай аудан? Қай аудан дейді? Медеу ауданы. Достық 50 деген көп қабатты үйдің 66-шы пәтерінен міне адамдарды соттың шешімімен дейді шығарып жатырмыз дейді. Бірақ қазір бізге арызданған адамдар Астанада осы соттың шешімін бұзамыз деп жүр. Ол бұзылуға тиіс қазір. Жұмыс уақыты 6 болды, иә? Сол кезде пайдаланып, бұлар жеке сот орындаушылар. Алло? Міне сот орындаушыны жеке бергеннен кейін осындай оқиғалар көбейіп кетті. Мынан келген бастық. Жоқ, сот шешімін бұзамыз деп қазір жүр сол үшін. Әділет министрі. Поворот исполнения заң бар ғой. Ал. Иә? Одан кейін поворот исполнения бар. Иә. Қайтып келмейді исполнение. Мен қайтып соң кейін келіп жүктерді қайттан кіргізесіңдер ма сонда егер? Ұтсаңыз екен. Ұтсаңыз сот. А неге бұтпайды? Ұтпасаң, онда қалады. Ұтамыз. Құдай қаласа. Ұтам. Мен үшін ұтылады. Мен жылатқасың ба? Сен де қазақсың. Жылатқан жоқ апа. Жылаттың. Егесі кесін дедім. Мен осы апа үшін ғана келдім, шыны керек. 4 кәмелетке толмаған баланы қуып жатыр дегеннен кейін. Телефонды беріңізші. Жоқ, телефонды алып алуға құқылары жоқ олардың. Телефонды әперіңіз. Жоқ, бұлар полиция емес қой, телефондарыңызды алып алатын. Телефонда берді. Қыздырған адам болмаған адам, ананы қыздыру деген ол вообще. Журналист түсіріп алсын тағы. Ананың жылатып қатын тұрған адам ол оңат кетіп тұрсын ба? Мене дегендер осы. Иә. Бала шағасы бар шығар. Иә, алла бар ғой апа, уайымдамаңыз.
мына бейтаныс адам келіп приставым деп мына жерге келіп Жоқ, ондай емес. Сіз аға өзіңізден бастаңыз. Өзіңізден бастаңыз. Бірінші. Иә, таныстырыңызшы. Өзіңізден бастаңыз бірінші сіз. Мына тоқтату керек қой мынау. Қазір иесі Астанаға кеткенді пайдаланып міне. Ананы Үйді шығарып шығарып жатыр да. маған қайтарып Бір берді. орыс әйел Скорый иесі шақырыңдар. дейді. Не пожарный шақырыңдар. Иә. Сіз қай ауданнан? Мен медеу ауданынан боламын. Мен бағанадан жүрдім ғой астында. Бағанадан жүрсіз, иә? Жоқ, енді мына қараңыздаршы. Камераның бәрін сындырды міне. ешкім сындырған жоқ сіз Жоқ, қараңыздар. Иә. Сіздерге Гүлсім тәртібе де бұл кісілер не берген. Соттың шешімін шығару. Енді бопты шығарып сен келмейді сол там туысы Жоқ, аудан бойынша ма ол? Соттың шешімі? Әлі Соттың шешімін орындау керек қой бұлардан. жоқ, әлі облыс бар, дұрыс па? Апелляция өтіп кетті ма? Енді верховный бар ғой, дұрыс па? Кассация бар. Әлі ол бір сотпен шешілмейді ғой, жігіттер. Сендер соңына дейін барсаңдар шегер. соңына барып ұтып келсеңізші кейін біз Жоқ, менің қатысым бойынша мен бұл кісі міне. не алып жүрсіз бұл жерде Міне апам үшін келдім деп тұрмын ғой. 80 жастағы апамызды шығарып жатыр дегенді естігенде мен де бір қазақтың баласы, сендер сияқты бар ғой міне. апаны алып келдім деген Сен де әке шешең бар шығар. Бала шағаң бар шығар. Аллаға тапсырыңыз. Бұл деген Жаңағы орыс мына жердің туысы да емес дейді, иә, бөтен адам дейді. былтыр анау не шықты ғой анау удостоверение тегін ауыстыру деген Иә. ол кезде тегін ауыстырып ол тегін немесе бір подушкасы бар сондай ол кісі былтыр осы 2 жыл бұрын тегін ауыстырған ана президенттің шешім несі бар ғой Жоқ, бұл үйді сатып алып бердіңіздер жалпы? Қалай? бұл үйді негізі бір орыс апанікі орыс апаға менің тәтем қарап жүріп қанша күн қарапты қанша күн емес қараған. қанша күн емес Айлар қараған. айлар қараған қанша ай қарапты көп қараған болды қанша ай көп қараған сөйтіп сол кісі нотариуспен қазір мұралық қалдырған бұл менің тәтеме Жоқ, бүйтеді. Бұл ана кемпір өлмей ақ кіріп апты мына үйге. Енді соған дәлелдер. Жоқ, күтушісі болса кіре алады ғой, дұрыс па? дәлелдеген ғой оны Кім дәлелдеген? бәрін білмейді екенсіз бұл деген Жоқ, бәріміз мына көршілерден сұрамайсыздар негізі. Баяғыда көшені етіп мен бердім. орындаушымын мен оны обсуждать мен тергемеймін мен үкім шығармаймын Ол орыс. орындаушымын Иә. бұл уақытқа дейін құжаттардың бәрін фальшивый жасап келген ол бойынша да қылмыстық іс ашылған қаралып жатыр, иә? қазір қылмыстық іс қаралып жатқан еще қазір олжастардың қолында болғаннан кейін бұлар қылмыстық істі 2 рет ашылып 2 рет қазір қылмыстық іс жабылды тағы да қылмыстық іс ашылды бірақ бұлар оған қазір қарап жатқан жоқ ол сұрақ Иә. қылмыстық істі кім ашып кім жауады сұрақ қояйын қылмыстық істі кім ашып кім жауады милициялар милициялар енді енді мен ашып кім милициялар жауады енді сіздердің сөздеріңіз жүреді сол кісілерге сол кісілерге жүреді Жоқ, олай бір-бірімен байланыста отырышты заң бәрімізге бірдей ортақ Бірдей емес, бәрін ешқандай. орындауға міндеттіміз соттың шешімі күшіне енген Жоқ, қылмыстық іс қаралып жатқан кезде мынандай әрекеттер болмау керек заң бойынша. өзі айтып тұр ғой 2 рет Жоқ, жабылып 3-ші ретте қазір қайта берді деп 3-ші отырмын міне. ретте қазір қылмыстық іс ашылған қазір Иә. Енді сіздер осы сот орындаушының да үстінен қылмыстық іс бере аласыздар міне. Заттарыңызды сындырды, үйлеріңізді қуып шықты, есікті сындырды. Ұрды еще. Ұрған сот сараптамадан өткізіңіз ана. Көгеріп қалған жерлер бар ма? Бар. Мен денетсіз бүгін. Ертеңнен қалдырмаңыздар. Мен өзім міне мына камераны сындырған үшін беремін міне. Штативін сындырып тастады. Енді кемпірді кіргізіп шығарсың жігіт. Жігіт, мына кемпірді кіргізіп шығарсың. Сен анаң бар шығар үйінде. Жоқ, сіздер неменеге шығып кеттіңіздер үйде? Жоқ, мына кіргізді кемпірді жігіт. Мына кемпір кіргі ақысы бар шығар. Кемпірдің. Мен жатайыншы ма? Басына ұрып. Кемпір кірсін да үйіне. Сенде осындай анаң бар шығар. Анаң бар шығар сенің осындай. Анадан туылмаған ғой бұлар. Сөйтіп, вообще ана деген екен. Сендер де осындай болып балада қалыңдар. Мені айтатын сөзім болса, сенен осындай. Баяғыда шаңырақтан үстіп қуған. Алла бар ғой мейлі. Алладан Бақайдан. Кейін өздері сотталып кетті. Мен айтқан соларға, тиіспесеңдер қазақтың көз жасына қалмаңдар деп.
Ашсай? Ашсай? Жоқ. Несет. Жоқ, кіріп шығармай. Кірмейді, қайтып кіресіз. Кірмейді. Болмайды. Қойсашы кімді, ауыр. Қойшы. Енді жақтарыңыз бар ма енді? Заттар ал деп айтып қой, алмай тұр. Енді кіріп Болмайды. Болмайды. Болды енді болмайды енді. Мына Іште бір апаны адам бар болды. кіргізсеңдерші, апаны Жоқ, кіргізсеңдерші. апаны алып кетіңіз. Шешелеріңде адам ғой бұл да сендердің. Жүріңдер. Шығарыңыз, кел. Жігіттер келіңдер. Кел, кір. Шешеден туылмаған ба білмеймін ғой. Шешеден де қосып кетіп кірсеңші мына кірсін. Шаршап тұрмын деп тұр ғой. Алып кетіңізші апаны. Қайда кетеді? Кел, бауырым, кірші. Баратын жерлері жоқ қой бұл кісілер қайда барады? А? Иә? Ұятсыздар өлә, әкетші. Шешеде емес, мен құсап әкетсін, келесілер. Ой, бұлар ақшаға жүре береді ғой бұлар. Виктория кім деді жаңағы иесі? Аяқта бір орысқа құл болып жүр ғой бәрі. Апа, артық тұрсыз, қазір басып қалды үстіңіз, артық тұрсыз. Басып қалсын, вообще жауап бересіздер. Ұятсыздар. Ойбай, жаным, жаным, жатқан адам жылап өттің өмірі. Мейлі. Там таппай, Құдай бар, Құдай бар. Көресіз ғой? Мына артық шығады. Құдай бар. Еш нәрсені бұлай қалдырмайды. Бұл дүниеде болмаса да, о дүниеде барлық нәрсенің жауабы бар. Әлі көреміз. Талай қандастарымыз боздап жатыр. Бұл Алматы қаласы. Әлі жаңа, міне бәрі прямойда айтып тұр ғой, Иә, жаңа бәрі. ғана жабылды сізге барлығы деп. Міне дәлел, итак журналистерде тұр екен ғой. Тұр енді. Жабылды деген. Ананы кіргізбей отыр ғой үйге, ананы. Отырғызып қойып, Жоқ, енді қайда барасыздар? міне. Қайда барады? Баратын жерлер жоқ. Қайда барады? Мен айттым бүгін Ha. қызым. Апарамыз. Заттарын қайда Апарамыз. Иә, апарамыз. Сіз бана 19-да бар дедіңіз. Апарамыз, Құдайға шүкір бар. Соған апарсаңыз. Енді ол бұл мен бауырым үй емес қой, әркімнің өзінің семьясы ғой. Әркімнің өзінің семьясы ғой. Біз осы семьяда отырғанбыз, біз осы семьяда отыруымыз керек. Егесі кезін деді, көнбедіңдер. Жоқ, иесін шақырсаңдар шынымен де, иә? Сол жүру керек қой осы жерде. Мен міне осындай негізде келіп тұрмын деп. Көмекке келіп, көмек беріңдер деп жатыр. Ұятсыздар, неше сөздер, мынандай қарғыстардан кейін өзде. Бұлар енді ойлап тұр ғой біз. Іштегі кінәміз жоқ, біз сұттақ, таза періште болып тұр ғой. Кім ол сонда? Міне мына кісілерді үйінен шығарып жатыр. Апамыз 80 жастағы. Міне, отырғызып қойды өйстіп. Иә. Ешқайсысы ана алып кетіңдер дейді. Мұсыр ұқсатып, біз мұсыр ұқсатып та. Бармаймын іс жаға дедім. Отырамын осы жерде, қызымен балам келгенше дедім. Турара мұсыр алып кетіңдер деп тура соқсатып. Сонда мені мұсыр ұстадыңдар ма? Мен осы үйге келгенім немамын? Ана документтерге ең алып аузыңды ашылайып тұра бермей. Не? Документтерді қарап тұрмыз. Үйдің ішінде ма құжаттар? Иә. Солардың адамы. Жоқ, басқа полицияларды шақыру керек еді оны. Солардың адамы ғой, кем еді? Төртеуін шақырдық, төртеуі сөйтіп отыр ғой. 4 рет хабарластыңыздар, иә, полицияға? 4 рет звоноктар. Негізінде сіздердің арыздарыңызды қабылдау керек. Полиция міндетті. Арнайы жазады. Иә. Сізде тұр екен ғой, бәрі дәлелдер. Қалған жеті бала